Павлодар облысында 40-ка жуық шаруа жалғалған жерлерін қайтарып беруді талап етеді. Өйткені жылдар бойы телімді игеріп, күнімізді көріктеп отыр. Шаруа қожалығының елдері жұмыс алға басқанда шенеуніктер өздері таратқан жерді қайтадан тартып алды деп ашулы. Ал жергілікті билік мыңдаған гектарды алқап заңсыз берілген деп отыр. Тараптарды әріптесім Аялым Рахымжанова тыңдап қайтты. Железин ауданының шаруасы Шахназар Теміршотов 1000 гектардан астам шырайлы алқапты жалғалып, дәнді дақыл егуді жоспарлаған. Қаражат қойып, іске қамдануға кірісейін дегенде шенеуніктер жерді қайтарындар депті. Соның салдарынан миллиондаған шығынға батып, инвестициялық жобамның күлі көкке ұшты деп налиды. Енді ол жобаны жүзеге аса алмайтын болдық. Мен ол жобаны жасау үшін 6 миллион теңгеге шығындалдым. Оның үстіне ол жерді жылдап пайдаланып, өңдеп келдік. Павлодар облысында Шахназар сияқты игеріп отырған жерінен айырылған 40-қа жуық адам бар. Олардың қатарында жайылымдық жерге мал бағып, нәпақасын тапқан жандар жетерлік. Президент игерілме жатқан жерлерді қайтарып, халықтың игілігіне беруді тапсырған еді ғой. Ал біз тұрақты игеріп келе жатқан жерімізден айырылып қалдық. Ол жермен күнімізді көрдік. Осыған қарағанда әлдегімдердің қызығушылығы бар болуы мүмкін. Ал жер қатынастарын басқару департаментінің өкілдері жер телімдері кезінде әкімдік тарапынан заңсыз берілгенін айтады. Сәйкесінше мемлекеттің меншігіндегі жерлерді сот арқылы кері қайтарып алуға тура келді деп отыр. Данные земли были предоставлены в нарушение нормы статьи 26 земельного кодекса. Ол жерлер жаңа жер кодексінің 26 бабы бойынша заңсыз берілген. Өйткені елді мекен аумағына енген жерлер, оны біз сотта дәлелдедік. Ал сот жерді қайтару туралы шешім шығарды. Сот шешімі бар. Жыл басынан бер Павлодар облысында 13 мың гектар жер мемлекетке қайтарылған екен, алайда сот үкімімен келіспейтін шаруалар жоғары сотқа арыз жазбақ. Аяулым Рахымжанова, Резабек Ахметов, Информбюро, Павлодар облысы.